Армысыздар, жетсу арнасында жаңалықтар, студияда мен Мадина Мұратбекқызы, сурда аудармада Дәурен Қадырбекұлы. Облыстық қоғамдық кеңесінің төрағасы Ақсу ауданының тұрғындарымен кездесті, арыз шағымдарын тыңдады. Ұсыныстарына құлақ асты, жиында өңірдің өзекті мәселелері көтерілді. Атап айтқанда, жай-күйі сын көтермейтін мектептер, тозығы жеткен жедел жәрдем көлігі, елді мекендердегі мәдениет ошағының жоқтығы, толығырақ тілші материалында. Тұрғындар ауданның әлеуетін жақсарту үшін шұғыл шараларды атады. Мәселен, ауданда жалпы білім беретін 40 мектеп бар, оның 12-сі бейімделген мектеп. Іргетасы 1960 жылдары қаланған білім ошақтарының сапасысын көтермейді. Атап айтсақ, Молалы ауылының Мұхтар Әуезов атындағы орта мектебінің ғимараты ескі. Бүгінде 48 бала білім алады. Алайда спорт залы мен асхана жоқ. Сондай-ақ 1965 жылы жатақхана ретінде салынған ала жиде мектебі күрделі жөндеуді талап етеді. Одан бөлек тағы 7 мектепке ағымдағы жөндеу қажет. Оқсай ауылында Мәнші Мәметов атындағы орта мектеп. Бұның қазір апатты деп танылған жоқ, бірақ соғанға дейін жетіп іргелері сөгілген. Осыған байланысты күрделі жөндеуге кіргізіп, тұрақтандыру мәселесін жасау үшін бюджеттен жобалық сметалық құжаттамаға қаржы бөлу туралы мәселелерді көтердім. Ауданда бір орталық, екі ауылдық аурухана, 13 ауылдық дәрігерлік амбулатория, 23 медициналық пункт бар. Жергілікті халыққа 14 жедел жәрдем көлігі қызмет көрсетеді. Алайда ескірген көліктердің жұмысы көңіл көншітпейді. Шалғайдағы елді мекендерге қатынау қиын. Оның үстіне ай сайын жөндеуді қажет етеді. Ақсу аудандағы жедел көлік мәселелері өте тозған. Онда бізде қазір 14 машина бар. Биылғы жылы өткен 22-ші жылы бізге Соболь дейтін жаңадан машина алынды. Ол Шалғай ауыл болғандықтан Матай ауылына берілді. Енді тағы да Самұрық-Қазына арқылы бір машина тосып отырмыз. Оны амандық болса, біз Қапал ауылына береміз. Біздің халықтың ең көп көтеретін мәселесі осы жедел көлік мәселесі. Күрмеуі шешілмеген мәселе болған емес. Алматы Өскемен республикалық тас жолы ауданның үш елді мекен арқылы өтеді. Мұнда автокөлік жүргізушілері көп жағдайда тұрақты жылдамдықты сақтамайды. Жыл басынан бері үш жол апатты тіркеліпті. Ал аудан бойынша 20 оқыс оқиға орын алған. Ұзын жолдың бойы болғаннан кейін техникалар қатты жүреді. Соған біз енді жаңағы облыстық қоғамдық кеңес төрағасынан сұрап отырғанымыз жаңағы сергек. Енді әр ауылға кіре берістен қойып берсеңіздер, бірі кіре берістен бірі, шыға берістен бірі қойсаңыздар әр ауылға. Сол дұрысақ болар. Өйткені осы жылдың өзінде үш мал қағылды. Кездесуде бірқатар елді мекенде мәдениет үйі мен ауылдық клубтардың жоқтығы айтылды. Одан бөлек ауыз су мәселесі. Ауданға су тазалайтын құрал қажет. Жыр болған қоқыс полигоны тағы бар. Шешілмеген мәселе көп. Ерғазы Қошанбеков жиында көтерілген мәселелерді өзі түртіп алды. Ақсу ауданының тұрғындарының көкейде жүрген ойларын, сұрақтарын, өтініштерін тыңдап, олардың шешу жолдарын қарастырдық. Қоғамдық кеңестің мүшелеріменен бірге біз бүгін осы отырысқа облыстық басқарма басшыларының мамандары да келіп қатысып, халықтың тілегін, мұңын, мұқтажын тыңдап, олардың шешу жолдарын нақты айтып берді. Жалпы кеңеске келген азаматтар өздерінің сұрақтарына түсінді жауап алғанына риза болып қайтты. Ерғазы Қошанбеков әр тұрғынды мұқият тыңдады. Жоғарыдағы мәселелердің барлығын бақылауына алатынын жеткізді. Жалпы Ақсу ауданында 17 ауылдық округ, 49 елді мекен бар. 40 мыңға жуық адам тұрады. Камила Тынштай, Мадибай Осынып, жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Онкология қоғамның өзекті мәселесі. Жыл сайын бұл дертке бетпе-бет келгендер саны артып келеді. Қазір облыс бойынша онкологиялық тізімде тұрғандар 6556-ға жеткен. Бұл былтырғымен салыстырғанда 4%-ға көп. Мамандар мұны өмір сүру ұзақтығының артуы, қоршаған ортаның ластануы, зиянды әдеттер және тұқым қуалаушылықпен байланыстырады. Қатерлі ісіктен болатын жоғары өлім-жітім науқастың дәрігерге кеш қаралуынан дейді мамандар. Онкологиялық ауруға шалдыққан адамға көрсетілген алғашқы көмек қатерлі ісіктің асқынуын 70-90%-ға азайтады. Сондай-ақ мамандар мұндай жағдайда халық еміне жүгінбеуге кеңес береді. Алдын алу үшін жыл сайын медициналық тексеруден өткен абзал. Қатерлі процестер өкінішке орай өте тез дамиды және жылдан жылға жасарып келеді. Бірақ дәрігерлерге, медициналық қызметкерлерге көмектесу үшін және сауығып кету мүмкіндігін арттыру үшін оған саналы түрде қарауымыз керек. Медициналық тұрғыда сауатты болуымыз қажет.
6 ауыз бірлікті. Панфилов ауданындағы 6 ауылының тұрғындары өз қаражаттарына ауыл көшелеріне электр шам жарықтарын орнатқан. Әкімдікті күтсек, 10 жылға дейін қараңғы көшемен жүреміз дейді тұрғындар. 6 үйліктерді бірлікке шақырып, егістің себепшісі болған Абдрахман Бисенбаев ақсақал. Қараңғы көшелерді жарқыратып қойыпты. Мектептен кеш қайтатын оқушылардың қамы үшін дейді. Мемлекеттен келетін көмекті күтпей, өздері әрекет жасауды жөн көрген. Мұнда сырттан келгендерге мынаны мемлекет жасады ма дейді, жоқ мемлекет емес, өзіміз үкіметке қарап отырмай, қазір нарық заманында ол мүмкін емес. Сондықтан өзімізді өзіміз қамтамасыз етпесек болмайтын дүние. Балалар үшін осындай жарық. Бір жағынан әдейін, бір жағын кешкісін сағат 6:30-7:00-де балалар қайтады жан жаққа барлығы. Анау домкультураның айналасы бәрі жерде. Кейбір пенде болғаннан кейін әрбіреулер жастар ақырын бірдеме үш бала үйтеді бүйтеді. Сондықтан сол жағын ескере отырып, бәрін түгел көше жарықтандырып бітті қазір. Ауылдағы орталық көшелерге жарық шамдар былтыр әкімдік тарапынан жасалған екен. Қалған 20-ға жуық көшенің жарығын ауыл азаматтары жаққан. Қазір қуыс көшенің барлығында шамдар жанып тұр. Әр көшеге үлкендігіне қарай 150-500 мың теңге аралығында қаржы жинаған. Мемлекет тарапынан жылына бір ауылдың бір көшесіне ғана көше жарығын тартуға бюджет бөлінеді. Біз енді ол мемлекетке күш салмайық деп халықтың ұйымдастыруымен, халықтың ауыз біршілігімен бағанақ көше жарықтан тартқанымыз рас. Бүгінгі уақытта бәрі іске қосылып тұр. Тұрғындардың орнатқан шамдары мемлекет тарапынан орнатқан шамдардан жарық. Қуаттылығы 150 ватт. Сапасы да жоғары. Кешкі 6-да автоматты жүйемен қосылып, түнгі 12-ге дейін жанып тұрады. Шамамен жылына әр үй 4000 теңге төлейді. Ауыз бірліктің арқасында ғана осындай нәтижеге жетіп отырмыз дейді. Нұржан Қасаболат, Вержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Еңбек ардагеріне құрмет. Талдықорғанда Төлеу Тұрлығұловқа ескерткіш тақта орнатылды. Төлеу Шәкіржанұлы 1942 жылы Сарқан ауданы бұрынғы Ленин атындағы колхоздың Антоновка селосында дүниеге келген. Өскемен қаласындағы жол құрылыс институтында білім алған. 1969 жылдан бастап Талдықорған қаласындағы коммуналдық шаруашылық мекемесіне жұмысқа орналасады. Қарапайым инженерден басшы қызметіне дейін көтерілді. Сондай-ақ Төлеу Шәкіржанұлы Талдықорған қаласының көркеюіне орасан зор қосқан. Қазақ СССР жоғары кеңесінің және облыстық кәсіподақтар мен облыстық коммуналдық шаруашылық басқармасының марапаттары, халық депутаттары облыстық кеңесінің грамотасын алған. Еңбек ардагері медалінің иегері. Көптен бері жоспарлаған бір шаруамыз бүгін іске асып жатыр. Жолдасым 40 жыл бойы коммуналдық системада қызмет жасаған, соның қызметтері бақыланбай да қалған жоқ. Соның бәрін еске алып, осындай бір ескертіс болса деген ойымыз болған, сол енді біраз уақыттан бері толғанып, толғағы жетіп, бүгінгі күнімен ашып жатырмыз. Енді балашағама рахмет, ағайын туғанға рахмет, бүгін бәрі қолдап, бастарына өткен кеткенді айтып, ойларын алып жатыр. 69 жылдан бастап, осы жұмысқа кіргеннен бастап оқыған несі бар. 2005 жылға дейін табан тіреп осы салада жұмыс істеген. Жаңа спецавто базасын құрған, жаңа коммуналдық шаруашылықтың отыратын орнын құрған, енді қаланың өсуі байланысты қаланың халқының артқанын сайын оның коммуналдық службында жаңа қажеттілік артады. Міне осының бәріне шыдап табан тіреп осындай жұмыс істеген ағамыз Төлеу Шәкіржанұлы. Ол қандай да болса жаңағы құрметке лайық деп есептеймін. Бүгін үкіметте мұнай өнімдеріне, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына және дәрілік заттарға бағалар мен тарифтерді мемлекеттік реттеуді алып тастау тетігі қаралды. Ал Қарағандыда күйік шалған балаларды жаңа әдіспен емдеу басталды. Кезек ел жаңалықтарында. Үкіметте мұнай өнімдеріне, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына және дәрілік заттарға бағалар мен тарифтерді мемлекеттік реттеуді алып тастау тетігі қаралды. Ұлттық экономика министрлігі бағаны мемлекеттік реттеуді кезең-кезеңмен алып тастау жөніндегі жол картасының жобасын әзірлейді. Әрі тарифті инвестиция айырбастау бағдарламасының жобасын үкіметке енгізу керек. Мұны премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерлан Жамаубаев тапсырды. Қарағандыда күйік шалған балаларды жаңа әдіспен емдей бастады. Күйген жерге еліміздің ғалымдары ойлап тапқан фибробласты жағады. Фибробласт жасуша клетка. Зақымданған жерге жаққан кезде адамның клеткасымен тез сіңісіп кетеді. Облыстық ауруханаға күйікпен түскен екі баланы осы әдіспен емдеп жатыр. Фибробласттар Астанадан жеткізіліп, -86 градуста сақталады. Операция алдында ерітіп жарақатқа жағады. Емдеудің бұл әдісі науқастардың тез оңалуына септігін тигізеді, дейді дәрігерлер.
Маңғыстау облысындағы құрыға олын тұрғыны ерекше жобаны жүзеге асырды. Жұмабек Бөлекбаев Калифорниялық қызылқұрт өсіріп, одан тыңайтқыш алып отыр. Айтуынша шетелдік тәжірибеге сүйене отырып, егістік жылыжайдың өнімділігін бірнеше есе арттыруға болады. Кәсіпкер өндіретін табиғи органикалық тыңайтқышқа сұраныс жоғары. Енді ол мемлекет қолдауымен өндірісті кеңейтіп, тұрғындарды жұмыспен қамтуды жоспарлап отыр. Ауыл тұрғыны қызылқұрт өсіруді былтыр бастапты. Калифорниялық шылаушындарда арнайы тапсырыс беріп шетелден алдыртқан. Жәндіктер мал тезегімен қоректенеді. Күніне сан рет қопсытып, таза су құйып тұрады. Тез жетілу үшін жеміс, көкөніс қалдықтарын салам. Құрт жегенін қорытып, тыңайтқыш шығару үшін 5-6 ай күту керек дейді. Топтаманы ғаламтар ақпараттары негізінде дайындаған Камила Тыныштай, Аялым Самсызбаева, Жетісу телеарнасы. Еуроодақ елдерінің елшілері Ресейден келетін мұнай өнімдеріне бағаның шекті межесін бекітті. Ал оңтүстік Африка Республикасын энергетика дағдарысы жайлап алды. Кезек Жахан жаңалықтарында. Еуроодақ Ресейден келетін мұнай өнімдеріне бағаның шекті межесін бекітті. Дизельдің баррелі 100, ал мұнай өнімі 45 доллардан сатылатын болады. Бүгін бұл шешімді Еуроодақ елдерінің энергетика министрлері кеңесі мақұлдауы тиіс. Еурокомиссия басшысы шекті меже ертеңге дейін бекітілетінін мәлімдеді. Сондай-ақ 5 ақпанда Ресейден мұнай өнімдерін сатып алудан бас тарту туралы заң күшіне енбек. Айта кетейік, 5 желтоқсанда Еуроодақ үлкен жетілікпен бірге Ресейден шекті мұнайын 60 доллар көлемінде сатып алуға уағдаласқан еді. Франция миграциялық ережені қатаңдатпақшы. Үкімет ұлттық ассамблеяға жаңа заң жобасын ұсынды. Онда елге тұрақты тұруға келгендердің француз тілінен емтихан тапсыруы қарастырылған. Сондай-ақ шетелдіктерден мемлекеттің діни сенім бостандығы сынды құндылықтарын құрметтеуін қадағалау ұсынылып отыр. Және елде қылмыс жасаған шетелдіктерді отанына қайтару мерзімі қысқартылмақ. Биліктің бұл мәселені қайта қарауына Еуропаға ағылған мигранттардың қайта көбеюі себеп. Соңғы деректерге қарағанда былтыр кәрі құрлықта босқын мәртебесін алуға өтініш берушілер қарасы 60% артқан. Оңтүстік Африка Республикасының энергетика дағдарысы жайлап алды. Бұл елде қазір күніне 10 сағатқа дейін жарық болмайды. Бұдан бірінші кезекте ауруханалар зардеп шегіп отыр. Генераторларға құятын жанармай мүлде жоқ. Бағдаршамдар да істемей, көлік қозғалысы қиындап кетті. Жол апаты жиілеген. Таиландтың көптеген өңірінде ауаның ластануы шекті мөлшерден асып кетті. Ел астанасында 30-ға тарта ауданда атмосферадағы зиянды қалдықтар ең қауіпті қызыл деңгейге жеткен. Соңғы деректерге қарағанда елдегі 5 аймақта ауаның сапасы тым нашарлаған. Жергілікті билік демікпе сияқты ауруы бар адамдар сыртта жүруін шектеу керек дейді. Тұрғындар қалаларды көк түтін басып, көру және тыныс алу қиындап кетті деп шағымданады. Қазір Таиланд ауасы ең нашар елдердің тізімінде 3-ші орында тұр. Топтаманы ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Камила Тыныштай, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда Шұқыр ойы алаңы атты облыстық пікірсайыс турнирі өтті. Сөз додасына аудан қаладан 60 команда қатысты. Басты мақсат шешендік шеберлігі бар. Өз көзқарасын сауатты және нақты қорғай алатын жас көшбасшыларды қолдау. Облыстық білім басқармасы ұйытқы болған турнир 2 кезеңнен тұрды. Жалпы сайыс америкалық парламенттік форматына сәйкес қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде өтті. 120 қатысушы дебат алаңында бірнеше тақырыпты талқылады. Айта кетейік, жеңімпаздар 90 айында Астана қаласында өтетін ұлттық пікірсайыс турниріне жолдама алады. Мына пікірсайыс ойыны мына азаматтардың, соның ішінде оқушылардың әлгі интеллектін дейді ғой, ой өрісін дамытатын өте жақсы ойын. Талдықорған қаласында өзіндік бір мектебі қалыптасқан. Сондықтан бүгінгі әлгі ойынға әлгі келіп, былай айтқанда оқушыларды қолдау білдіріп, жастарға бір әлгі ниет тілегімізді білдіріп жатырмыз. Жалпы бұл жерде пікірсайыстың ең басты мақсаты келе жатқан ұрпақты жан жақтан дамыту. Және ең үлкен міндет бұл жерде бізге, мысалы, жаттықтырушы ретінде, төреші ретінде мына оқушыларымыз, студенттеріміз, қазақ айтады ғой, өнер алды қызыл тіл деп, сол сөз шеберлігін, логикасын және жан жақтан бала қалай дамиды, осы барлығы пікірсайысқа көбі байланысты. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.